бастай береміз ғой да. Аха. Ереке, енді өзі бір Қазақта көрген жерде көңіл айт деп жатады ғой. Енді жақында осы бір 30-40 күндей болып қалды. Кішкентай ұлыңыз одынеге аттанып жатыр. Алла шапағат шықсын, Алла жәннатты қылсын деп тілейміз. Ұлыңыз неше деді, Ереке? Қанша деді? Бисмилла. Енді ұлым жалпы биыл 10-ға шығатын. Негізгі жасы 9-да тұғын. Со осы шілде айында 10-ға толатын еді. Алла рахмет етсін. Енді білуімізше бір кішкене ұзағырақ ауырды ғой деймін. Қателеспесем. Енді Алла риза болсын. Жалпы енді осы ұлымыз жалпы өмірге келгенде осы бір алдында да бір айтқаным бар еді. Жалпы өмірге келгенде осында бір өз Алла Тағала сынақ берді. Алхамдулилла, жалпы мұсылманның жағдайы қай кезде де жалпы Аллаға разылық таныту екен ғой. Осы мысалы үшін ғұламалардан, я болмаса ізгілерден, бұрынғылардан, ілгерілерден қалған сөзі бар. Алхамдулиллахи аля кулли халдит, яғни жалпы қай кезде де Аллаға мақтаулар айтамыз. Неге десеңіз, өйткені мұсылманның басында жағдай, білесіз, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады, мұсылманның басында жағдай қандай керемет дейді. Оған бір қуаныш келсе, ол шүкір етеді де, сауап табады. Оның басына бір қайғы, мұсибат, бір сынақ келсе, оған сабыр етеді де, тағы да сауап тауып кетеді дейді. Жалпы бұл мұсылманнан басқаға берілмейді деген. Сондықтан алхамдулилла, Алла Тағала осы 9 жыл бұрын жалпы отбасын құрып, жұбайымыз екеуміз алғаш әке атанасың, әке болам деген бір сезім, сондай бір аяғымыз жерге тимей, сондай бір шаттықта, қуанышта жүрген кезде Алла Тағала бір осындай сынағы келді. Енді сол бір баланы беріп бір қуантты, содан кейінгі өмірі осы 9 жыл, осы өмірден қайтқанға дейінгі өмірі жалпы сол сынақпен өтті баламыз. Ауруханамен үйдің арасында жүрген, апармаған жеріміз жоқ, қандай мықты врач десе соған да апарып көрсетіп, шамамыз жеткенше сол баламызбен жалпы әйтеуір бір ем болса, бір жақтан бір денсаулығына, бір Алладан бір шифа болса деп, жаңа себебін іздеп сол барлық жерге апардық. Бірақ жалпы енді шипасы қалай айтса болады, Алла Тағала бір аурудың шипасын береді, жалпы бір аурудың шипалары болмайды екен ғой. Сондықтан баламыз осылай өмірден өтті. Мұндай жағдайға енді бір жалпы іштей дайын болған шығарсыздар өздеріңіз, әлде қалай болды? Енді бұндай жағдайға әрине, енді ол 5 уақыт намазда жүргеннен кейін сол Алланың бір фарзын орындап, бір Алланың разылығын табайыншы деп жүрген пенде болғаннан кейін шынында да өмір туралы, осы өлім туралы көп ойланасың. Жалпы шынында да бұл өлім деген ақиқат. Жалпы пендеге өлім мирас дейді ғой. Яғни мирас деген біреуге бір қалай айтса болады, біреуге бір дүние жетпей қалуы мүмкін, біреуге бір көлік жетпей қалуы мүмкін, біреуге жалпы бір өзінің бір ұнатқан, көңіліндегі армандаған нәрсе жетпей қалуы мүмкін, біреу өзінің армандаған оқуына түсе алмай қалуы мүмкін. Бірақ бүткіл адам баласына жетпей қалмайтын бірақ нәрсе бар екен де, ол өлім деген нәрсе. Сондықтан осы нәрсені ойланып жүріп, осы нәрсені көп ойланған сайында да өзім іштей сол пікір етіп, жалпы бәріміз бұл өмірден өтеміз ертелі кеш. Бірақ бұның бірақ сыры, біреу ерте, біреу кеш. Жаңа айтып отырмын ғой, пікір тұтып осылай қамданып жүрдік. Бірақ енді ешкім ол өзінің баласын өзінен алын ондай нәрсеге қимайды ғой. Сондықтан бірақ іштей сезініп жүрдім осы нәрсені. Ереке, осы жалпы қайғы сәтінде сізге не көмектесті, немесе кім көмектесті? Қайғы сәтінде, дұрыс айтасыз, жалпы мені шынында да қуантқан нәрсе осы қайғы болған кезде қатты бір мені сабырға шақырған нәрсе осы бір ғалымдарымыз, жаңағы ұстаздарымыз осындай басу айтып жатты келіп жаңағыдай. Енді жалпы қазақтың дәстүрінде қағидалы сөз айтып
бұл қаралы үйге жалпы сондай бір қалай десе болады, өзінің көңілін білдіріп басу айтатын дәстүр, бұл ертеден келе жатқан дәстүр. Сонда осындай жағдай басымызға түскен кезде қазақта сөз бар ғой, аз қайғы аспен, көп қайғы доспен кетеді деген. Достарымызда Аллаға шүкір айтыр бауырларым бар. Қандай да осы дін жолындағы болсын, өнер жолындағы болсын, күллі бауырларымыз сол шама шарқ жеткенше мынау қуанышты бөлсең көбейеді, қайғыны бөлсең азаяды деп келіп жаныма басу айтып, білген хадистерін, білген аяттарын сол кезде жалпы бір жаным жабырқайтындай жағдайға қатты түсірмеді. Өзімде Алладан іштей медет сұрадым. Сонда осы бауырларымыз, жалпы ұстаздарымыз болсын, көп осындай бір қағидалы, мағыналы осы Құраннан бір аяттарын айтқан кезде кішкене өзіме жеңіл, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жанында келет періштелеріне бұйырады екен де, құлымның ұлын, яғни ұлын алдыңдар ма деп. Сонда періштелер енді біреудің ұлын алады, жалпы енді ұстазымыздың сабағында осылай келеді. Бізге көрінбейді дейді ол нәрсе, бірақ көңілге ауыр, жүректің жемісі. Сонда Алла тағала періштелерге бұйырады екен, құлымның жүрегінің жемісін алдыңдар ғой деп сұрайды екен де, хадисте осылай келеді. Сонда алдық деген кезде құлым не айтты дейді. Сонда ең бірінші аузынан шыққан сөзі әлхамдулилля, әлхамдулилля болған дейді де. Және екіншісі инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Құранда жалпы аятта келеді, бұл Бахара сүресінде Алла тағала өзі түсірген, сол мұсылмандарға, мүминдерге, мұхсиндерге осындай бір өзінің бір жұбатушы сүйіншілеуші аят ретінде осыны айтты дейді. Сонда Алла тағаланың бұйрық келеді екен, жәннаттан соғыңдар ол құлым үшін бір сарайды, және ол сарайдың атын әлхамд деп қойыңдар, яғни мақтау үйі деп қойыңдар дейді екен. Осы хадис мен үшін қатты бір әлхамдулилля, әлхамдулилля деп осыған бір қатты бір өзім басу айттым да. Өйткені иншалла бұл қайғыны алғаш, қайғы жалпы сабыр деген нәрсе алғашқы кезде ғой, алғашқы кездегі сабыр бұл нағыз сабыр да. Енді одан кейін бәрі адам 10 күн өтесін, 30 күн өтсін, 1 жыл өтсін, одан кейін бәрі сабыр етеді, бірақ ол сабыр емес, ол жалпы көну, көндігу деп айтылады екен да. Сондықтан әлхамдулилля, алладан сондай бір үміт қыламыз. Осындай жалпы біздер үшін сондай бір жәннаттан бір сарайдың, сондай әлхамд деген сарайдың бір соғылуын сон әйеліме де енді әйел адам кішкене әлсіз болады ғой, әлсіз, сондай бір жүрегі жаралы болып, енді оның алдында да енді 9 жыл бойы енді мен өзім өнер адам болған екен, ер азығы мен бөрі азығы жолда деген, көбірек сол жолда жүріп қасында көп бола алмайсың, сол күндіз түні қасында болған сол анасы мен әпкем екеуі. Енді күллі қиыншылықты, ауыртпашылықты көрген сол кісілер. Сонда енді сондай өзі 9 ай дейді ғой, енді тарусағын кеңейтеді деп солай 9 ай 10 күн көтерген баласы өзінен бұрын сол өмір Алласына, Раббысына қайтқан кезде ол ата ана үшін үлкен бір қиын екен да, өте қиын нәрсе. Сонда жаңағы анасына да сол кезде алдын ала айтып жүріп, әлхамдулилля деп айтты, Алла тағала бізді сынап жатыр, біз Алланың сынағындамыз. Жалпы шариғатта керемет сөз бар ғой, сынақта жүрген мұсылманның жалпы дұғасынан пайдаланыңдар деген. Сондықтан әлхамдулилля, сен көбірек дұға жаса, сен Алладан жәннатты көп сұра. Біз үшін иншалла бұл мүмкіндік, жалпы жәннатқа деген мүмкіндік. Алдымызда ұстаздар келгенде бізге үйімізде көп ұстаздар қонақта болды, сонда жаңағы баламды көріп тұрып айтатын да, ереке сәл сабыр етсеңіз мынау бір сізді жәннатқа кіргізейін деп тұрған сынақ қой деп. Сонда соның бәрін жалпы енді әлхамдулилля сол жүрекке құя бердім. Жалпы енді адам баласы өмірге келгеннен кейін сынақтамыз, емтихандамыз, бірақ арғы дүниеге барғаннан кейін бәріміздің қалайтынымыз жәннат қой. Сондықтан әлхамдулилля, алладан іштей әлхамдулилляны көп айтып жүрдім, өйткені алла тағала маған осындай сынақ берді. Сол баламның сол тағдырына ризамын, аллаға сол шүкірлік айтып, раббым ризамын саған, егер осының орнын сондай бір мол жақсылықтармен, мол сауаптармен толтырып берсең,
деп ішімнен сондай дұға етіп жүрдім, алхамдулилла. Осындай хадистер жалпы жаныма қатты жалау болды. Ереке, осы жаңа сабыр деп қалдыңыз ғой, осы енді сабыр деп те бір жалпы өзіміз бір күнделікті көп айтып жатамыз, біз бір қолданып жатамыз. Сабыр ету осындай бір сәттерде қаншалықты қиын екен, осы бір сабыр деген сөздің бір салмағын қаншалықты сезіндіңіз? Қалайтса олады, Ибн Мубарак деген кісі бар, ғалым, сол кісінің сөзі бар. Адамның басына қайғы келсе, ол біреу дейді, қайғы келсе. Егер сол қайғыға айқайлап, жанжал шығарып, қатты ұшу шығаратын болса, ол қайғы екеу болады дейді. Неге деп сонда ғалымдар енді соны шарқын жазған кезде, жалпы қайғы біреу дегені, енді ол қайғы кеп тұр ғой. Ал енді оған айқай шу шығарып, жанжал шығарасы ол екеу дегені, жаңа сол қайғыға сабыр етпесе, ол жаңа сол қайғыға берілетін сауап кетіп қалса, ол екеу болады дейді. Ол да қайғы деген екен да. Сондықтан әрине ол өте қиын нәрсе. Өте қиын нәрсе енді. Бірақ Алла үшін сабыр ету деген нәрсе, сонда мен бұл үлкен дәреже екен да. Үлкен дәреже. Неге десеңіз, жалпы енді айтып отырмыз, жәннет деген бұл жәннеттің ішіндегі нығметтер бұл дүниемен салыстырғанда бұл дүниенің барлық бір рахатын, кереметін, жалпы жәннеттің бір несімен салыстырғанда түкке тұрмайтын нәрсе екен да. Сонда жалпы Алладан берілетін сауапты ойлағанда, мынау Құранда да аят бар ғой, оларды сынаймыз аштықпен, жоқшылықпен, жаңа мал дүниесін кемітумен, жаңа денсаулығын, бала шағасын сонда кемітумен сынаймыз, және сол кезде сабыр етушілерге сүйіншілер деп келетін Бақара сүресінде. Осы аят жалпы, осындай аяттарды оқисын, енді сіз Алланың құлысыз, және дегідей ғалымдардың өмірін оқисыз. Енді пайғамбарымыз сол сырын көз тірісінде жәннетпен сүйіншіленген не бір сахабалар бар, он сахабалар мысал үшін. Бұлар енді сонда жәннетпен сүйіншіленетінде сонда қандай амал істеді дегенде, жалпы осындай қиыншылықта сабыр, және дегідей ізгі амалдарда сонда алдыңғы қатарда жүрген адамдар өмірлерін сөйтіп зерттеп қарасаңыз, сондай бір ғибратқа толы өмірді. Сонда жалпы ойлайсың да, біз енді осы кісілер сияқты үміт бар, иншалла сол жәннатқа деген үмітіміз бар. Енді осы кісілер сияқты неге бола алмасқа? Жалпы біз олар сахабалар сияқты бола алмаймыз, бірақ иншалла сол кісілердің амалын істей алсақ шамамыз жеткенше, бізге де бір үміт бар екен да. Бұл дүние, жалпы бұл дүние бізге емес деген ғой. Ахирет бізге деген да, ахирет біздікі бізге. Сондықтан иншалла осындай жағдайда қатты сабыр ету, және де айтып отырмын ғой, және де бір пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам кезінде бір сахабасы үнемі баласын ертіп пайғамбарымызға келеді екен да. Пайғамбарымыз күнде көріп жүреді, саллаллаһу алейхи уәссәлам көреді. Сөйтті бір күні жәндегі құлдың баласы қайтыс болады. Сөйтті ол кісі көрінбей қалады. Сөйтті пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам сұрайды, ана кісі қайда деп. Сонда айтады, я Расул, сіз естімедіңіз ба, ол кісінің баласы өмірден озды. Сонда пайғамбарымыз, сендер неге маған хабар бермедіңдер? Неге маған хабар бермедіңдер? Жүріңдер бәрін жиналып сол балаға бара, жаңа кісіге барайық. Жаңа кісі үйіне барады, барса, ана кісі өте көңілсіз жағдайда екен. Сонда ана кісі айтады да, мен үмітті едім дейді да, осы кісінің алдында, осы кісінің қызығын көру, қартайып, сол қартайған шағыма дейін осы баламның қызығын көруде үмітті едім деген кезде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам жұбатып айтады. Ертең қияметте сондай осы балаңыз жәннатқа кір деген кезде Раббысын айтады екен де, Раббым ата-анам ше. Ата-анам ше деп. Сонда үш рет солай айтылады екен, жәннатқа кір, жәннатқа кір, жәннатқа кір деген кезде бала тұрып алады екен. Раббым ата-анам ше, ата-анам ше, ата-анам ше. Сол кезде сол балаға шапағат ету құқығы береді деген. Сонда сол ата-анасымен өзімен бірге жәннатқа кіргізеді дейді. Жалпы осындай хадистер, алхамдулилла, қатты жалпы осын бір қатты бір мұң айтуға, я болмаса бір өз-өзімді жерге тастап қоюға, қабағымды тарс жауып алып, ешкіммен араласпауға мүмкіндік берген жоқ.
ең бірінші Аллаға сансыз шүкірлер айтамын, және одан кейін осындай хадис аяттарды оқып, өз-өзімді алхамдулилла сабырға шақырып отырмын. Ерке, осы жалпы осы өлім деген сияқты болмаса, бір осы өлімге қатысты да бір енді айтып жатады ғой, бір үнсіз насихат деп айтып жатады. Дінді, Алланы, бір ақыретті осы қазақ бір қаза үстінде көбірек еске алып ойлап жатады. Осы жалпы өзіңіздің сіздің бір дінге бет бұрсыңыз дейміз бе екен, бір қашаннан басталып еді? Бір қалай бастап едіңіз? Жалпы шынында да бұл енді дінді ұстай алсаң қасиетің дейді, ұстай алмасаң қасіретің деген ғой. Сондықтан жалпы бұл нәрсе мен үшін бір үлкен нығмет, үлкен бақыт мен үшін, алхамдулилла. Өйткені бұл сонда иман нығметін Алла Тағала сондай бір өзінің сүйікті құлдарына ғана беріледі дейді ғой. Ал дүние деген нәрсені жалпы ол кез келген құлына береді. Ол мұсылман болсын, мұсылман болмасын, бәршіңді бере береді. Сондықтан Аллаға сансыз шүкір айтамыз, осындай бізді жүрегімізге иман нәсіп етіп, сол дін арқылы көп жақсылықтарды, осындай бір қиыншылықтар келгенде сондайларға сабыр ету, осының бәрі дінді. Ата-анаңды сыйлауыңыз, ата-анаңыздың сонда қызмет ете беруіңіз, көршіңізбен жалпы көркем қарым қатынаста болыңыз, біреуді кешіре білуіңіз, біреудің Алла жібін аттамау, жолдан жатқан нәрсенің мысалы үшін Алла салып, бұл садақа деген сияқты, соның бәрін жалпы үйреткен Раббымыздың сансыз мақтауын айтамыз. Енді осы жалпы намаз оқып бастағанымыз, енді дін дегенде де жалпы біздер қандай, қалай, біз жалпы тыңдаушымыз ғой. Дін маманы емеспіз, жалпы тыңдаушымыз, сол ұстаздарымызды, кітап оқығанымыз болмаса, жалпы бір қатты бір осы діннің оқуын оқып, я болмаса бір шетелде Нұр Мұбаракты оқып, ондай нәрсе болған жоқ, сол, жалпы сол тыңдаушылардың қатарынамыз. Сол 2006 жылы әлі есімде, 2006 жылы ол кезде бейбіт Құшқалиев бауырымызды білесіздер. Біз енді намазға келіп отқанда ол кісі сол кезде қажылыққа кетіп баратқан. Әлі есімде, сонда жұма күні болатын. Сол жұмаға сол кезде айтып отқан бейбіт, ол кезде умра сапарына шығып баратқан бейбіт, бүгіннен бастап алхамдулилла мен намаз бастадым деп сол бейбітке айтқаным есімде де. Сол кезде бейбіттен өткенде соны қай жылы екенін есімде жоқ, соны бейбіттен сұрасам, 2006 жыл тұғын дейді. Сонда сол 2006 жылдан бері сол намазға жығылып, Алланың шамамыз келгенше, шамамыз жеткенше сол Алланың парызын орындап жүрген жағдайымыз бар. Ерке, осы өнер адамым деп жатырсыз, жалпы енді бір өнер ортасы, шоу-бизнес, той-томалақ деген сияқты, бір ырду-дырду деген сияқты, адам халық көп деген сияқты. Жалпы осындай бір сәттерде бір намаз оқу, болмаса бір ораза ұстау, әлде бір Құдайдың тыйыл дегеннен тыйылу қаншалықты қиын? Бір иманыңызды дейміз бе екен, намазыңызды бір қалай қорғап жүрсіз, қалай сақтап жүрсіз? Жалпы қайта қайта осы дінге келгелі, мен қайта осы өнер жолында жүргенде бір көп рахатты көре бастадым ше, шынымды айтуым керек. Өйткені енді жаңағыдай той томалаққа барасыз, жаңағыдай бір енді көп қой, енді ол бәрі жаңағыдай болып тұрады. Сол кезде бір біреулер жаңағыдай бір шынын айту керек, жаңағыдай бір арақ бар дастархан болып бір ұсынып атады. Сол кезде мен намаздамын десең, өзімен өзі қысылып, ана бүткіл дастархандағы заттарын алып, ана жаққа тартып, жаңағыдай қазір жалпы дінге деген енді бір несі ғой, бір жұрнағы бар ғой, құрметі бар жұрнағы, сол сонда сол кісілер сыйлап жатады. Бұл намаздамын десең, алхамдулилла, сені бір жаңағыдай бір үлкен бір кісі көреді да, лайық емеспіз ғой, бірақ сонда да
Оксилер жаңа құрметін көрсет, болт-болт боксы намаз екен, бес уақыт ой деген. Рамазан айында бір жаққа жеңді сапар ашқан кезде, сіз үшін жаңа деген суын беріп, бүгін таңертең жаңа деген сәресін дайындап қойын ба, ауыз ашар, бұна жақта ұйымдастырып қойын ба деп жалпы осында құрметтерін көрсетіп жатады. Сондықтан Аллаға шүкір, мен үшін жалпы бұл жолда жүрсін, қайықта жүргенде де бір ешқандай бір қиындық жоқ. Алла тағала өзінің бір жеңілдігін беріп қояды екен де. Бір өз-өзіммен бір күресуге тура келетін кез болған жоқ дейсіз ғой, демек бір. Иә. Бұл қалай болды деген сияқты. Иә. Бір осы бір екі жағаның қай бетіне шығарыңызды білмей бір қалбалақтаған сәт болған жоқ па деп сұрап жатқаным ғой. Енді ондай сәттер болып тұрады. Енді жалпы осы біз ең алғаш 2003 жылы келдік қой осы сахнаға. Үлкен сахнаға ең алғаш келген кезде жасыратын жоқ, сахнаның артында гардеробта жаңдегідей енді ащы су дей ма, я болмаса жаңдегі шайдан су дейді, осындай нәрселер көп болатын да ереке. Енді қазір осы 10 жыл артқа тастадық қой, енді қазір немен салыстырсаңыз жоқ та ондай нәрсе, мүлдем жоқ деп айтсақ болады. Сонда Аллаға шүкір деймін да, бұл жалпы сол кездегі біздің ата-бабаларымыздың дұғасы, яғни осы ұрпағына тілеп кеткен дұғасының бір шарапаты болса керек. Кейде бір намаз оқуға жылын жиналамыз ғой, бір комнатаға жиналып қалған кезде кәдімгідей бір артымызда жамағат толып сыймай қалатын жамағат жиналып жатыр да. Сондықтан бір Аллаға шүкір, бұл жалпы қазір ешқандай бір қатты қиындық жоқ. Жалпы бес уақытыңызды түгелеп осындай бір қаза қылмай, ешкімге зияныңызды тигізбей осылай оқып жүрсеңіз, Алла тағала өзінің бір жолдарын ашып қояды екен. Өйткені бұл жалпы бұл дін деген нәрсенің өзінен Алла тағала айтып тұр ғой, мен жындар мен адамдарды өзіме құлшылық етулері үшін ғана жараттым деген. Жалпы біздің жаратылу мақсатымыз осы құлшылық ету болғаннан кейін, енді жалпы осы бір дін деген нәрсені бір біз дұрыстап ұстай білуіміз керек те. Ол жұмысымызға қарап, жұмысымыз мынандай екен деп жүретін болсақ, бұл әрине ол барлық жерде қиыншылық болады, барлық жерде бір сынақтар болып тұрады. Сондықтан ол жеңіл ұстауға да, біреуге зиян тигізбей ұстайын десең де, жалпы бұл өзіңнің бір бойыңдағы, қалай айтса болады, бойыңдағы бір ерекшелігің болу керек. Енді қазір өнер адамдарынан мысал үшін, қазір баяғыда намаз оқитын кісілер бүйтіп саусақпен санайтын тұғымыз, саусақпен санарлықтай ғана тұғын. Қазір Аллаға шүкір он саусақ, қазір басқа адамдардың саусағын санайсың, қазір қанша, мен қанша болды деп ше. Аллаға шүкір, бұны Аллаға шүкір дейміз. Өйткені бұл енді елдің алдында жүргеннен кейін, жалпы мәдениеттің адамы болғаннан кейін, бұл мәдениеттің өзі де жалпы сол ислам дінінен шығады ғой. Мәдениеттілік, әдептілік, біреуге құрмет, ізеттілік, кішіпейілділік деген бәрі осы исламнан алынады да. Сондықтан сол бір исламның бір жұрнағы болған екен, мәдениетті болу деген нәрсе, соған сай болуың керексің де өзің. Телевизордың ішінде ой бір әдемі сөйлеп, бір мәдениетті болып сахнаға шыққаннан кейін қабағыңды таршау болып, анамен ұрысып, мынамен бүрісіп көшеде шыққан біреумен жаңағыдай қырғи қабақ болып жүрсең, жалпы ол өзіңнің атыңа затың сай емес деген ұғым ғой. Сондықтан Аллаға шүкір қазір, және де дінді ұстаған, мен байқаймын, дінді ұстаған көп аға бауырларымыз сондай бір сонымен бірге, дінмен бірге сондай бір көркем мінезділікті алып жүрген кісілер бар да. Осы діннің туын жоғары көтеріп біреулерге үлгі бола алып жүрген адамдар бар да. Мен мысал үшін былтыр емес, осы 2018 жылы осы Умра қажылығына бардым. Сол Умра қажылығына барып жүрген кезде енді бір біз жатқан жер бар, және енді ихтикафта ғой біз жатқан жер, одан кейін жаңа келесі зданияда тағы бір қазақ бауырларым жатты, достарым. Сол кісілер арасында зәрат етіп тұрдым барып, екі күнде бір, үш күнде бір. Сөйтіп жаңа барсам, ол кісілерге қасында бір екі қазақ жатыр екен де, екі жігіт. Сөйтіп ана кісілер маған қарай береді да, маған қарай береді, ары өтсе де қарайды, бері өтсе де қарайды. Сөйтіп мен ішімнен ойланып тұрмын, енді мен көшеде бізді көп адам көрсе сол жігіттер деп таниды да. Мына жігіттерді Ердос емес па, атымды ұмытпаса, е анау кім емес па, анау әнші емес па деп солай танып жатады. Сөйтіп ішімнен солай ойлап тұрмын, сол жігіттерді айтамай тұр ғой мынау бауырым деп, солай неғып тұр ғой деп. Сөйтіп барып таныстым ана жігіттермен, ассалаумағалейкум, уағалейкум салам.
сөйтіп бір кезде түрме қарап тұрып, сіз осы Ерлан ұстазының шәкірті емессіз ба дейді да маған. Сонда кейін ойлаймын, сол бір Ерлан ұстазының жалпы уағызын дамай, ау болмаса бір жерде бір көріп қалып содан шырамытып танып тұр екен ғой деп өзімді ішіне алдым. Сонда ішімнен сол кезде әлхамдулла дедім да. Әлхам не үшін десеңіз, жалпы жаңағыда айтып тұрмын ғой, бізді көбіне әнші деп таниды, өнер адамы анау кім емес пе деп таниды да. Бірақ осындай бір ұстаздың шәкірті емесі бе деп танығаны сол үшін, сол жерде мен үшін үлкен мәртебе болды да. Үлкен мәртебе. Сондықтан әлхамдулла, мысал үшін осындай бір ғалымдарымыздың мәжілістерінде сондай жерге көп бару, қазір көп бауырларымыз сондай жерлерде жүреді, өздерінде сондай рухани азық алып жүреді. Бұл деген болашақ бір өскелең ұрпаққа үлкен бір мотивация. Ереке, осы жаңа 2003 жыл деп жатырсыз ғой, Алматы деп, бір танымалдық былайша айтқанда сіздерге бір ерте келді деп айтсақ болатын шығар. Бір 2003-те сіздер бір шамамен сонда бір 20-ға толмаған жігіттерсіздер ғой, жобасы, айналасы 20-дағы жігіттерсіздер. Жалпы осы бір танымалдықты көтере алмай қалған сәттеріңіз болған жоқ па? Енді көтере алмаған сәт ол болса болған шығар Ереке, ол болмады деп айта алмаймыз, өйткені біраз уақыт өтіп кетті одан кейін. Жалпы енді 2003 жылы біз жалпы жігіттер болып құрылдық. Сол 2005 жылдан бастап сол халыққа жаймен деп таныла бастадық. Енді өз-өзін мақтаған өгіз тентек, ол жалпы қалай айтса болады, жаңа жүрген жеріңді өз-өзіңе есеп беріп, мен қай жерде бір аяғым шалыс бастым, қай жерде дұрыс сөйлемей қалдым, қай жерде халыққа жалпы осындай болды деп ойлайсың ғой. Енді білмеймін, енді ондай жалпы болса болған шығар. Көкірегіңе нан пісіп, және де айтып жатады ғой қазақта, көкірегіңе нан пісіп біреуді жаңағыдай сені танып көшеде бір суретке түсейік десе, ей Артур, мен адамдармен суретке түспеймін деп нәрсе жалпы өзімнің тарихым, табиғатымда болмаған. Ал енді жаңағыдай концерттердің кезінде енді дүйім халық концертке келеді, сонда әр жерде мың адам келеді, бір жерде мың адам, 2000 адам келеді. Сонда халық сол жерде жалпы концерттен кейін суретке түсейік деп жаңағы өтінген кезде кейбір көп қалаларда болған, сол концертте суретке түсе алмай кетіп қалған кезіміз. Сонда соңында халық ренжіп, жаңағы ренішін білдіріп ататын кездер болған. Енді біз сіздер үшін келдік, ал сіздер суретке түспей қойдыңыздар, бүйттіңіздер. Енді бір жағы ол жерде қалай айтса болады, сол мен жалпы сол халық үшін сол жерде бір кешірім сұраймын, сондай болған уақыттарымыз үшін. Сол ал енді бір жағы енді қарап тұрсаңыз, сол барлығымен суретке түсу мүмкін емес та енді барлығымен. Бірақ шама шарқымыз жеткенше жаңа Ерғали ағамызбен ақылдасып айтамыз, далада емес, сол концерт біткен екен, сол залдың ішінде халық кетпесін, сол халық залдың сахнада тұрып барлығымыз суретке түсейік деп сөйтіп айтып жатамыз. Жалпы енді сондай бір өткен қателіктер болмаса, жалпы жаңағыдай жағдайлар өз басымда болмапты. Ереке, онда сұрағымды сәл басқаша қояйын. Жалпы осы атақты, танымалдылықты дейміз бе екен, көтеріп тұру қаншалықты қиын? Ол енді қиын нәрсе. Енді ол жалпы ол қиын нәрсе. Неге қиын? Жалпы мен үшін емес, менің әйелім үшін қиын. Неге десеңіз, енді әйеліммен бірге жүремін, жаңағыдай ана базарда болсын, жаңағыдай бір нелерде болсын, көшеде болсын, жаңа енді халық келіп арасында енді қыздар да келіп суретке түсіп жатады. Сол кезде жаңағыдай қызғанып қалатын кез болады да, мен оған айтамын да, сен енді білесің, өнер адамысың, мен өнер адамын, осының бәрін біліп сен маған күйеуге шықтың, сондықтан бұндай жерде сен сабырлық танытуың керек десем, енді деп жаңағы неғып қалады да ол кісі. Сондықтан жалпы енді мен өзім мынау Дінмұхаммед Қонаев атамыздың керемет сөзі бар, қанша биікке шыққан сайын халықтан төмен екенімді ұмытпадым дегенде. Мен сондықтан аллаға шүкір деп айтайын, осы жалпы осы қағиданы өзім қатты ұстанамын жүрген жерде. Мен енді жалпы қатты биікке шықтым деп айта алмаймын, өзім дәрежемізде сол жігіттер болып халыққа танылып, ел таниды, әйтеуір жүрген жерде осылай суретке түсіп жатады. Бірақ сол биігімде жалпы сол халықтан төмен екенімді ұмытпадым менде. Неге десеңіз, өйткені сол жалпы біздің бұл дүниелік бағамызды беретін халық қой,
енді жалпы Алланың алдында баға бұл өте басқа дүние. А бірақ енді дүниелік бағаны беретін халық болған екен, жалпы шынында да жанды мысалы үшін интернет желісі болсын, бір жерлерде жәндегідей бір дұрыс емес жазып қалады. Ей, сен мынандай екесің, сен таза мынау екесің деп жәндегідей ғайбаттап тастады. Жалпы оның бәріне мына пайғамбар саусылымын жолын ұстанам. Жалпы біздің әр сөзіміз кейде бір енді бұл пайғамбардың жолы ғой, әр сөзіміз әр сөзімізден исламның бір иісі шығып тұру керек екенін мен кейін барып түсіндім де. Сон жаңа пайғамбар саллаллаху алейхи айтады ғой, Таифтан қайтқан кезде жаңағыдай адамдар ұрып, жаңа балаларымен қолап деп айтып жатады. Сол кезде жаңа тауып берушілерге бұйырыңыз, біз қазір жоқ қыламыз деген кезде, жоқ, олардың ұрпақтарына мен сондай Аллаға серік қоспайтын ұрпақтарын шығатынына үміт етемін деп пайғамбар солай дұғамен қайтарған ғой. Сондықтан да кейде маған жазып жатады халық, ше, сен осындайсың, бұтын қисық, сен мынандайсың деп. Сол кезде мен жазып жатамын, Алланың берекесі сізге болсын, отбасыңызға болсын, Алла сізді екі дүниені сондай жақсылықтармен толтырып берсін деп сондай бір тілектер жазсаңыз, ана кісі өзі ұялып қалады да, артынан қайта дайректке жазады маған, ердос аға кешіріңіз, мен білмей қалдым, болмаса мынандай бір кісі жазып қойыпты, мен сіздің сыртыңыздан ғайбат сөйлеп қойдым деп жұмсақтықпен сондай бір кішіпейілдікпен қайтаратын болсаңыз, сіз сол жерде бір исламды көрсетіп кеттіңіз да. Раббыңыз бұйырған нәрсені көрсетіп кеттіңіз, ертең соны көріп ол солай исламға келіп қалуы мүмкін екен де. Ереке, осы бір өнер зерттеушілер дейміз бе екен айтып жатады, жалпы эстрада жанры бір уақытты бір көтере бермейді деп айтып жатады. Ол енді сіздер де бір 40-қа қарай бара жатырсыздар ғой, танымалдықтың азаюынан қорқыныш сезімі жоқ па? Өте жақсы сұрақ. Енді бұғаның басына туған күн бұзауға да туады ғой, ол ертелі кеш бәрібір ол біздің басымызға да қонатын жағдай. Енді кезінде Дос Мұқасан ағаларымызды бүйтіп алып қарасаңыз, сахнада жүргендеріне қазір бір 50 жылдан асып кетті де, беріп жатады, сахнада жүргенімізге 40 жыл болды, 50 жыл болды деп. Роза апаларымыз, жалпы сол кісілерді тыңдайтын біздің аналарымыз. Бірақ енді есті ән айтылып жатса, оны әрине тыңдайсың ғой. Мысалы үшін біздің аналарымыз айтып жатады ғой, біздің кезімізде бұл Дос Мұқасан деген қандай тәубе еді деп. Қазірде сол Дос Мұқасан жаңағы Роза апаларымыз шығып жатса, сен қойып қойбай, мына әндері жақсы, мына әндері керемет ән деп айтып жатады. Жалпы ол нәрсе бізге де туады, ереке. Ол уже ол нәрсе бізге туып қойды деп айтсам да болады. Жалпы енді біз ең алғаш сол 2005 жылдар сахнаға шыққан кезде, жалпы біздің тыңдармандарымыз сол кездегі мектеп оқушылары, сол кездегі студенттер тұғын. Енді ол қазір студенттердің көбісі күйеуге шықты, жалпы мектеп оқитындарды, жалпы енді бірінші класс емес қой, соның 5 жастан бастап болатын шығар. Ер жетіп, бой жетіп, жалпы көбісі енді жалпы өмірдің ағысына кіріп кетті, біразы енді көбісі отбасын құрды. Сондықтан жалпы өзімізбен бірге тыңдармандарымыз есейіп кетті ғой. Иә, енді қазіргі шығып жатқан бір өскелең ұрпақ бола ма, кішкентай балапандар, жалпы жігіттерді біреу таныса біреу таны қоймас. Сондықтан мен ол нәрседен қатты қорықпаймын, өйткені мәңгілік ештеңе жоқ, барлық нәрсе таусылады, барлық уақыты келгенде барлығының жалпы қалай айтса болады, барлық нәрсе шектеулі. Бірақ біреудің есімі тарихта қалады, біреудің ғұмыры ұзақ болады деген сияқты, сахнада ғұмыры болсын. Сондықтан Алла тағала сол сахнада жалпы ғұмырымыз ұзақ қылсын. Әйтеуір кезінде мысалы үшін сол халыққа танылсақ, жалпы негізгі мақсатымыз сол болатын ғой біздің, сол қазақ елі біз таныса, халыққа танылсақ деген мақсатпен шықтық. Аллаға шүкір, жалпы сол қазірде сол күйдеміз. Енді әнімізді біреу тыңдамай жатса оған ешқандай ренішіміз жоқ, өйткені бәрібір жаңа ұрпақ шығады, олар да ертең шығады, олар да жалпы солай уақыт. Ал сахнадан тыс өміріңізді ше, ереке, сіз қаншалықты бір жоспарладыңыз сахнадан бөлек өміріңізді дейміз бе екен? Мысалға бір Бағлан кітап шығарып жатыр, Айдар шай шығарып жатыр деген сияқты. Енді ат баспаймын деген жерін үш рет басады дейді. Жалпы бұл туралы да көп ойланасың әрине, ертең енді жаңағыдай айтып жатырмыз ғой, кезінде осыдан бір 10 жылды артқа тастаған кездегі жігіттерге сұраныс пен қазіргі сұранысты бәрібір салыстыра алмайсың. Енді қазір азырақ, қазір енді азырақ дегенде қазір әнші көп, оның үсті қазір әнші көп,
халықта таңдау мүмкіндігі көп те. Енді мысал үшін болады бір кісілер, мен ол жігіттердің балқадишасын жақсы көремін. Жалпы балқадишас осы айтса, басқа қаладан мысал үшін мына концертте жігіттер осы әнмен келсе деп жандай өзінің жандай несін айтып ататын. Бірақ былай жалпылама алып қараған кезде бәрібір қазір әнші көп. Әнді әдемі әндері бар әншілер көп те. Сондықтан жалпы халықта таңдау мүмкіндігі өте жоғары. Мен мысал үшін қазір мынау Қайрат Нұртас маған ұнайды өзіме. Мысал үшін Қайрат Нұртас жоқ қылатын болса, маған мынау Төреғали керек еді. Деп сөйтіп таңдау мүмкіндігі бар да. Ал енді ол кезде жалпы қалай айтса болады. Біз шыққан жылдары әнші өте аз болатын. Жалпы енді сол Музартқа еліктеп шықтық қой бәріміз. Музарт тобы, біз, сол кезде Серпер тобы, сол топтардың өзі бір ар көмес едін да. Осындай жағдай дүниелер ойлаған кезде бәрі оны кейде ойлайсың. Бір елу ел ағасы болып елу келген кезде сахнада жүргенің ұят шығар. Жалпы енді қазір бір дос мұқасан қарасың, ағаларымыз қарасың, әлі сахнада жүр. Бірақ ол кісілер жалпы бір солай бір тарихта сіңіп қалған кісілер де. Әні мен де, ал енді жалпы мен үшін ойлаймын бір жат дүние сияқты ол нәрсе. Сондықтан Алла қаласа жалпы ол өнерде де мен мәңгілік болмаймын. Иншалла сол болашақта сол басқа бір жұмыстың мәселесі болсын. Енді сабақты ине сәтімен енді оның бәрін бір болашақта көрерміз. Бірақ жалпы енді дәл қазіргі өмірім сол өнермен ғана тығыз байланысты. Өз қарап отырсаңыздар, ашылып жатқан топ көп, жабылып жатқан топ көп. Осы жігіттер жаңа 2003-те құрылдық деп отырсыз ғой, енді арада бір 20-ға тарта уақыт өтіп кетіпті. Сіздерді бір ұстап тұрған не нәрсе? Жалпы дәл қазір ұстап тұрған нәрсе, жалпы осы өнерге деген кезіндегі сол балалық достық махаббатымыз. Өйткені жігіттер тобы негізі достық үстіне құрылған топ. Неге десеңіз, біз өнерге келмей тұрып бірінші дос болғанбыз. Бағлан со мектеп кезінен бастап, Еркін ойында өз Еркін, Айдар со мектеп кезінен бастап дос болып жүріп, әр ауданнан солай келіп жүріп, сөйтсек бәріміз заман қордас, сол 2001 жылы бәріміз мектеп бітіріп, бір университетке түсеміз да. Содан 2001 жылы, 2002-2003 жылы, 2001 жылы Музарт тобы құрылды, ол кезде біз 3-ші курстамыз. 2003 жылы сол кезде біз құрылдық та. Сонда топ құрылмай жатып біз алдында дос болғанбыз да. Жалпы содан кейінгі осы жігіттердің осындай 17 жыл қазір сахнада жүргені, бұл одан кейін бір достықтың нәтижесі. Достықтың жемісі. Біз солмен ғана жүрген бауырларымыз ғой. Мысалға Нұр Мұқасан тобындағы Нұрлан ағамыздың бір сұхбатынан оқып қалдым. Нұрлан ағамыз айтады, мысалға Нұр Мұқасан тобы тарады ғой. Жалпы бұл бұндай бір топтың тарауына ешқандай дайындығым жоқ екен. Біздің топ тарап еді, тіпті менің репертуарымда жеке өзім ғана орындайтын бір ән де жоқ екен деген сияқты бір өкінішін оқып қалған болатын. Жалпы осындайға Ердос қаншалықты дайын? Енді жігіттердің ішінде жалпы жігіттердің үшеуі де жалпы менен жоғары. Мен өзім солай қараймын ол кісілерге. Жалпы қалай десе, өлең айту мәнері жағынан болсын, былай болсын, адамгершілік жағы болсын, үшеуін өзімнен жоғары санаймын. Ал енді жандегідей жағдай айтып тұрмын ғой, ерке жалпы бұл енді топ қанша ұзақ болғанмен де бәрі бір күні ішінде ойлап жүресің де, бір күн тоқтайды ол бәрі. Сондықтан сол тоқтайтын кезде мен не істеймін? Мен жалпы қолыма не келеді, не істей аламын деген ой болады ғой адамда. Жалпы енді сөйтіп артқа көз салып қарайтын болсаңыз, жалпы енді менің негізгі мамандығым қазақ тілі әдебиетінің пән мұғалімі. Мен университетте соны оқыдым. Өйткені бала махаббатым осы екі арманым болатын. Мен жүрген жерде соны айтып жүрмін. Бірінші арманым сол мұғалім болу болатын, екіншісі осы әнші болу болатын деп. Мен екі арманымда жеткен адаммын деп айтып жүрмін де. Неге десеңіз, мұғалім болған жоқпын, бірақ мұғалімдіктің дипломын алған адам. Екінші қазір әншіліктің жолында жүрмін де. Жалпы сол балаларға тәрбие ретінде тәрбие беріп жалпы мұғалім болады екен. Енді біздің мамандығымыз сол бірдей университетте оқытушы мамандығы берілді, бізге мұғалім емес, мектепте университетте оқытушы мамандығы болып берілді. Сондай мәселелер бар. Енді жалпы қалай айтса болады, осы бизнес әлемі көбірек қызықтырады мені, ерке.
бизнес әлемі. Жалпы, сол бизнес жағынан өзіме көп бір көрсеткім келеді. Жалпы енді кітап бағалан енді кітап жазып отыр ғой. Жалпы ол кітап жазу бірнесе түрту менде қолымнан келеді. Бірақ, ол дәл қазіргі сәт емес. Және кейде ойлаймын енді жұрттың бәрі кітап жазып кетсе, кім не болады? Баяғыда бір елдің президенті, діні қатты дамыған мемлекеттің басшысы ғой, сұраған екен де. Ішкі сыртқы оқып жүрген жаңағы студенттер бар, білім алып жүрген адамдар бар, бәрін тексеріңдер, кім қай жақта оқып жатыр. Сөйтсе, сол елдің жаңағы 90% дінде оқиды екен де. 90%. Сонда басшы ұрысқан екен. Бәрің дінде оқып кетсіңдер, кім анау электрикті оқиды, кім заңгер болады, кім салат болады мына жақта, кім мына жақта мұғалім болады, кім тәрбие береді деп. Сол айтпақшы жұрттың бәрі жазушы болып кетсе, мына жақта кім мына жақта мұғалім болады, я болмаса кім мына жақта не болады. Сол айтпақшы, иншалла енді ол да бір сабақ деген сәт. Бірақ ойға алып жүрген мәселелерім бар ереке. Жақсы. Ереке, Инстаграмда сіздің қанша оқырманыңыз бар? 625 мың дегеніңіз енді бір облыстың халқы дейміз бе екен, бір қаланың халқы. Ердос Қанаевтың бір өзі бір бұқаралық ақпарат құралы ғой енді былайша айтсаңыз. Сонша оқырман санына салатын болсаңыз. Осы жауапкершілікті сезіне алдыңыз ба? 625 мың адамға мен қазір бір нәрсе айтайын деп тұрмын деген. Бұл өте үлкен жауапкершілік шынында да. Өйткені бұл үшін де ертең қияметте жауап беретін кезі болады. Өйткені бұл нәрсе үшін анау бір жағдайды мен өзім өткенде жолдас балдан уағызының ішінде естідім де, бір болған жағдай дейді, бір өзі намазхан болған бала дейді де, енді жалпы намазхан бала болған екен. Сонда сол бір интернетте бір сайт ашқан екен ғой. Сонда жаңағыдай жалпы әйел адамдардың жаңағыдай бір әуретін көрсететін жалпы сондай бір нәрсе ашылатын сайт екен де. Кейін сол бала өмірден озғанда анасы сол баласын жалпы сонда күнде жаңағы отта жанып жатқанын көрген екен де. Бұл болған жағдай екен. Отта жанады, түсінде. Сонда енді анасы түсінбейді ғой. Баласы намазхан сияқты еді деген сияқты. Сонда кейін достарынан бәрін сұрап қараған кезде сөйтсе, бір дос айтқан екен де, бұның жанында интернетте осындай сайт ашқан екен. Көрдіңіз ба? Енді ол бала өзі өмірден өтіп кетті, бірақ ана нәрсесі қалып кеткен де. Оны қанша адам көрді, ол қанша адамға таралды деген сияқты. Сондықтан жаманшылықта, бұзғыншылықта бір-бірлеріңе жәрдемдеспеңдер деген аят бар ғой. Бір-бірлеріңе жақсылықта, ізгі амалдар жәрдемдесіңдер деген. Сондықтан осындай нәрсе. Жалпы енді менің мақсатым, қалай айтса болады, біреуге жақсы сөз айта алмасаң да жамандама ғой. Біреудің айыбын ашып, мен жалпы сондай нәрсені саламын. Дін саламын. Әйтеуір шамам келінше хадис салам. Осы Инстаграм дейміз бе екен, әлеуметтік желімен ереке, қазір көп адам бір ақша тауып жатады. Жарнама ұсынып жатады танымал адамдарға. Сізге қаншалықты көп ұсынады? Жарнамалап берші өнімді деген сияқты. Болады ондай ереке. Болып тұрады, әлде болып тұрады, жазып тұрады. Жалпы осындай жарнамалап берсеңіз, мынандай бүйтіп берсеңіз деп. Сіз бас тартқан жарнамалар болды ма? Ой, есімде жоқ ереке. Ереке, шынымды айтайын, маған көбіне жарнамалап беріңіз деген осында жаңағыдай мүмкіндігі шектеулі балалар бар ғой. Сондай ата-аналар көп жарнама жасайды, айтады, сұрайды. Әйтеуір шамам жеткенше сол менің парақшамнан сол баланың жаңағыдай еміне бір тиын болса да, бір тиын болса да, теңге болса да түсінші деген ниетпен салып отырамын. Сондай жағдай. Ал сол Инстаграмыңызға жекеге дайрект деп айтып жатамыз ғой. Көп хат келе ма? Жалпы не сұрайды сізден, не айтады? Енді біріншіден саусықпен санайтын болсам, бірінші осындай жарнамалар. Мүмкіндігі шектеулі балалардың еміне қажетті, ақша қажетті. Екінші, одан кейін жаңағы мұқтаж жандар көп жасады. Мұқтаж жандар. Көмектесіп беріңізші. Бересіз бе қарызға? Шынымды айтайын, енді берген кісілерім де болды, бірақ енді бәріне жете алмайсың ғой. Сонда шамаң жеткенше сол кезде мен көбісіне жаңағыдай не айтып отырсам, пайғамбарымызға жүгініп келген адамдарға, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам, мен саған бір дұғаны үйретейін бе, қарызың құтылады. Мен саған бір дұғаны үйретейін бе, таңда кешке айтылады. Мен саған бір нәрсе үйретейін бе, осыны айтсаң ауруыңнан шифа табасың деген, осындай Аллаға жіберіп отырған да.
Сондықтан сондай шамам келмеген кісілерді соны ләжі осы Алласына жіберіп отырамын. Сіз Раббынан сұраңыз, Аллаға дұға етіңіз, сіз мына жерде сабырлық етіңіз, мына жерде бүйтіңіз деп Раббымызға жіберіп отырамын. Ерке, сіз бір еңбек қорсыз ба жалпы? Ердос еңбек қор деп айтуға бола ма? Енді негізі бұны сұрақты негізі мен анама қойып керек екен. Жалпы еңбекпен өстік керек. Еңбекпен өстік. Біз енді анамыз ғана үйде мектепте жұмыс істеді. Сонымен жалпы әкеміз сол Совет үкіметі тарағаннан кейін жалпы үйде отырып қалды. Шынын айту керек. Содан біз мектепте сол көзіміз ашқаннан сол мектеп бітіріп кеткенше біз диқаншылықпен айналыстық елде. Кәдімгі 3-4 гектар, 5-6 гектар мына жақтан кәдімгі бізде енді қалай айтса болады мына қызылшаның ағы ғой, ағы бар ғой, қант шығаратын. Сол кәдімгі гектарлап сондай егетінбіз. Мына жақта жаңа пісте егетінбіз, қарамай шығаратын. Мына жақта мақта егетінбіз. Сонда сол отбасымызбен таңертеңнен күн шықпай жатып сол жаңағы поляға кетеміз. Сол барып жаңағы өзімізбен айран аламыз әбетте. Жаңағы барып шауып оны шөбі бар, оның несі бар, өсіп кетеді кемінде 2 шабық, 3 шабық ол ана өсем дегенше. Ана шөп басып кетсе өліп қалады ана арам шөптерден. Сол оның шөбін жоласың. Енді гектар деген ойлай беріңіз, кемінде 3-4 гектар. Сөйтіп соның бәрін еңбектеніп өскен адамбыз. Сондықтан жалпы ондай еңбек мен үшін ештеңке емес. Ереке, сіз қандай баласыз жалпы? Қандай ұлсыз? Ата-анамның ортаншы ұлым деп қояды дейді. Жалпы енді әуелі Алланың разылығын іздеп, одан кейін Құранда аят келгендей, Аллаға құлшылық еткеннен кейін ата-аналарыңа жақсылық жасауды бұйырдық деген аят бар. Сондықтан сол ата-анаға жақсылық жасауды өзіме бір парыз етіп келе жатқан балам. Ата-анамның мен үшін жасаған жақсылығы, ол кісілердің мейірімі, анамыңыздың сол күндіз-түні талмай біздер үшін еңбек еткені, осының бәрі біздер үшін үлкен бір қалай айтса болады, еңбекке тәрбиеледі. Енді ата-анама, мен Аллаға шүкір, әлі күнге дейін сол ата-анама сол қабақ шытпай қарауға, ата-анама ең жылы, ең әдемі, ең жаным, анашым деп сол ата-анамыздың разылығын алуға тырысып жүрген баламын жалпы. Керісінше, сіз қандай әкесіз, Ереке? Әке деген Асқар Тау. Асқар Тау бола алмай жүрміз. Асқар Тау бола алмай жүрміз. Асқар Тау деген Субханалла енді ол. Жалпы енді Абайдан сұраған екен ғой. Бір бала бар әкеге жетеді ғой. Бір бала бар әкесінен кетеді ғой. Бір бала бар әкесінен өтеді ғой деп. Сен соның қайсысың дегенде Абай айтқан екен. Енді Абай өз-өзіне келіп, жаңағы кімсің Абай болып жүрген кез ғой. Білім деген бар. Елдің дау-дамайына Құнанбай сондай қосып жүрген. Сонда енді Абай Құнанбайға сол бір жете туған бала шығарын деп айтқан кезде Құнанбайдың айтқаны бар екен. Ол Абай Құнанбайға жету үшін Абайдай ұл туғызу керек деп. Сондықтан жалпы мен өзім мықты әкемін деп айту үшін сол елдің алғысына бөленіп ертең елге қызмет ететін, елге түзу сөз айта алатын жалпы мен өзімнен де асқан бір бала, салихалы ұрпақ тәрбиелеп шығаруым керек. Сол кезде ғана мен өзімді Асқар Тауым деп айта аламын. Ал оған дейін мен өзімді ешқандай да жалпы қазір әкем, бірақ Асқар Тау әкем есімін де. Неге десеңіз, өйткені айтып тұр ғой, баланың, әкенің өзінің баласына қалдыратын ең үлкен, ең жақсы мұрасы ол жақсы берген тәрбиесі дейді. Ереке, сіз қандай жарсыз жалпы? Біреудің қызын алып, біреудің аманаттаған қызын алып отырған адамсыз ғой. Қандай жарсыз? Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи айтқан ғой. Әйелдеріңе жақсы болыңдар, жақсы қарыңдар,
әйелдеріне жақсы қарайтын араларында менмін деп өзін үлгі қылып көрсеткен да. Сондықтан шамамыз жеткенше пайғамбарымыз саллаллаху алейхи жолын ұстанып, одан кейінгі жаңағы сахабалардың, ізгілердің өмір тарихын алып, бұл кісілер қандай болған, әйелдеріне жалпы отбасында қандай әке болған, көшеде қалай болған деген сияқты оларды оқып жүремін. Жалпы оқығаныңызды іске асыра алып жатсыз ба? Енді шамамыз жеткенше. Ердос Қанаев жалпы бос уақытында не істейді? Немесе бос уақыты болса не істейді? Қазір жалпы бос уақытымда көбірек Құран оқып отырсам керек. Сол Құран. Өйткені неге десеңіз, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтады, кейінгі үмбетім сондай уақыт пен денсаулықтың қадіріне жетпейтін болады дейді да. Сондықтан денсаулықтың барында бос уақыттың қадіріне жете білу керек те. Мен жалпы бұл осы хадистен мен сондай нәрсені өзім ұғынамын да. Денсаулығың бар кезде бос уақыттың қадіріне жете біл. Жалпы осы қазір біздің әрбір өтіп жатқан күніміз, оның ішінде сағатымыз, оның ішінде минут, секундымызға дейін жалпы біз қабірімізге жақындап бара жатқан адамдармыз. Өзіміздің қияметімізге бара жатырмыз. Ол сен ойла, ойлама, ол бәрі ол келетін нәрсе. Сондықтан Алла Тағала бізге осы әр күнді беріп жатыр ма? Бұл үлкен мүмкіншілік. Осы мүмкіндікті пайдаланда істеп қал деп тұр да Алла Тағала. Істеп қал бол. Шамам жеткенше салихалы амал. Шамам жеткенше салихалы амал. Мен солда Құран, өйткені енді Құран туралы қандай хадистер, қандай мысал келіп жатыр, иә? Ертең өзіне Құранды көп оқыңдар, ертең қияметте өзіне шапағатшы болып келеді. Мысал үшін Құранда бір 30 сүреден тұратын аят бар. Ол ертең өзің жәннатқа кірмейінше соған шапағат етіп тұрады деген. Сондықтан иншалла қолым қалт етсе Құран оқимын. Ереке, сіздің бір қандай өкінішіңіз бар? Өкініш. Бір өмірде әлі қол жеткізе алмаған бір жүрген нәрсеңіз бар ма? Мен бұл дүниеде, мысалы үшін, Алладан дұға етемін, өзіме сол нәрселер бұйырмай жатса, мен әлхамдулилла деймін болды. Әлхамдулилла. Неге десеңіз, дұға еткенде жағдай, үш жағдай дейді ғой, білесіз енді, ол Алла Тағала сол кезде лезде береді оған, бірінші жағдай. Екінші, сол келе жатқан нәрсемен Алла Тағала оның басына келе жатқан бәлені қайтарады. Е болмаса оны қияметке қалдырып қояды дейді. Сонда қияметке барған кезде адам баласы Алла Тағала айтады екен, мынау саған дегенде адам баласы, я Раббым, мен бұны істеген жоқпын. Мен бұны істеген жоқпын, қабыл қайдан деген кезде сенің дұғаларың шарапат дейді екен. Сонда адам баласы армандап кетуі мүмкін екен де ана дүниедегі мен. Бірде бір дұғам қабыл болмағанда ғой деп. Сондықтан осындай бір нәрсеге қолым жетмей қалатын болса, мен үшін өкініш емес ерек. Әлхамдулилла. Қандай жағдайда, яғни айтып отырдық қой, әлхамдулиллахи аля күлли хал. Қандай жағдай, ол бар кезде де, жоқ кезде де әлхамдулилла. Егер адамның аузынан осы сөз шыға беретін болса, иншалла ертең сол хамд мадақ айтушылардың өзі иншалла сол жәннатқа бір есеппен шақырылады екен де. Сондықтан әлхамдулилла. Ал енді бұл дүниелік өкініш, жалпы әлі сол ата анамды қаржылық апара алмай жатырмын. Сол мен үшін өкініш. Өйткені енді жалпы Алланың өзі бір шақырады ғой ол жаққа. Сол әні барамыз, міні барамыз деп жатқанда, иә анам ауырып қалады, сол әкем ауырып қалады, сондай бір ішінде бір қынжылыс бар. Сол кісілер бар кезде көз тірісінде сол кісілердің дұғасын алып, сол үлкен қажылығын апармасам ғой деп армандаймын. Алхамдулилла. Алладан соны сұраймын әлі күнге дейін иншалла. Алла тағала дұғалы тілектерді қабыл етуші. Ереке, сіз өмірден өткен соң, Алла өмір жасыңызды ұзақ қылсын. Әмин. Ел сізді қалай еске алғанын қалар едіңіз? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам сахабаларымен отырған кезде айтады ғой, алдынан бір мәйіт алып өтеді ғой адамдар. Сонда адамдар айтады, мынау өткен екен ғой өмірден. Осындай адамдарға кейде бір зәбір беріп қоятын еді деген кезде пайғамбарымыз уәжіп болды дейді. Сол жағдай тағы да қайталанады. Сонда адамдар айтады, мына жақсы адам шіркін мынау өтті ғой өмірден. Адамдарға бір сондай бір жақсы адам еді.
бір жақсылығын жасап жүретін әрімге деген кезде пайғамбар сосын уәжіп болды дейді. Сонда адамдар сұрайды, «Я Расулла, екі жағдайда да уәжіп болды» деп айтыңыз. Бұның мағына сыр неде деген кезде. Сендер бірінші жағдайда айтқан кезде, ол осындай адамдарға зәбір беретін еді, зиян беріп қоятын еді деген кезде, оған дозақ болды деп уәжіп болды деген екен. Ал сендер екінші адам өткен кезде, ол жақсы адам еді деген кезде, оған жәннат уәжіп болды деген. Сол үшін де адамдардың артынан жақсы сөз айтыңдар деген. Сондықтан иншалла адам жалпы өмірден озған кезде ерекең жақсы адам еді, көршісіне сондай бір тату еді. Өйткені көрші ақысын білесіз, Тәңір хақысы деген. Ерекең осындай жүрген жерде бір жалпы сол бір насихат, дінді насихаттап жүретін еді, Алласын айтып жүретін еді, сол кәлимасын айтып жүретін еді. Мынау деп осылай бір жалпы солай армандайсың. Жалпы енді бұл дүние өзімізге берілген баға деп ойлап қалуымыз мүмкін. Мен қазір өйтіп айтса екен деген нәрсе емес. Жалпы өмірден озған екен, адамдар артынан сол бір жақсы сөз айтса. Сол пайғамбар сосын уәжіп болды деген, сол жәннат уәжіп болса деп армандаймыз. Жақсы ереке. Ереке, біздің бағдарламаның бір дәстүрі бар еді. Сөз соңында мен сізге бір суреттер көрсетсем, сол суреттерге қатысты бір өзіңіздің ойыңызды, пікіріңізді айта отырсаңыз. Бірінші сурет, мына бір ағамыз туралы не айтқан болар едіңіз? Ерғали ағамыз, машалла, өте керемет кісі ол. Өте жақсы кісі. Жалпы енді жақсы кісі деп ойлаймын. Пайғамбар сасының бұйыруы бойынша жақсы кісі, Алла риза болсын. Өйткені бір адамды мақтап жатқан кезде, бұл ондай еді, бұндай жатқан кезде бейін сындырын ғой дейді ғой. Бір хадистерді оның мойын үзіндер ғой деп айтады. Сондықтан бұл кісінің бейін сындырған деп болмайық. Алла тағала біз ойлағанымды жақсы етсін бұл кісіні. Мына бір фото сізге не ой салады жалпы? Бұл жерде үлкен жылулық бар, береке, Алланың бір берекесі. Анамыз жалпы тура осындай далада, ошақта тамағын пісіріп, біз соған отын тасып, дәл осылай тоғайдан отын кесіп, аралап, оны шауып, бұтап, осылай анамызға дайындап беретіміз. Анамыз осылай ошаққа тамақ пісіріп, тура мына жағында көбісі болатын анамыздың. Сол сауған сиырларды алып кеп, көбі пісіп, одан май алып, одан жаңағыдай анау піскен айранның несі болу керек мынау. Анау май алып болған екен, жаңағы піскен мынандай матаға сап қояды ішінде, ана астына тамып тұратын анау. Иә, иә. Аллаху акбар. Тура сол менің кішкентай кезімдегі мынау үстінде жаңағы одан кейін құртын жайып, оны кейде жаңағыдай құстар жеп қояды, оның бетіне жаңағыдай марлы төсеп қоямыз енді. Тура менің балалық шағымдағы көрініс. Содан кейінгі бір азамат, мына азамат не айтасыз жалпы? Бұл енді Еркін Нұржан, өзің бауырым. Жалпы бұл кісі туралы айту үшін кәдімгі анау таңдарда тұру керек. Шынында да енді бұл кісінің менде көп ақысы бар. Неге десеңіз, бірінші екеуміз сол бірінші кластан бастап 11 жыл бірге оқыдық, сыныптастық. Одан кейін бауырлық ақын бар бір бірімізде. Одан кейін көрші ақысы бар. Арамызда ортада бір үй бар, одан кейін екеуміз бірге тұрдық. Көрші ақысы бар. Осында біраз бауырлық, бір бірімізге ақыларымыз бар. Жалпы өмірдің ыстық суығын екеуміз бірге көргенбіз. Мына суретке көзқарасыңыз қалай ерке? Бұл енді Лев Толстойдың не сөзі шығады екен бұл жерден. Байлық деген көңіл сияқты жатқан сайын сасиды деп айтылады ғой. Жатқан сайын сасиды. Жалпы енді бұл ақша деген нәрсе, Пайғамбар салам айтады ғой. Пайғамбар саламға бір адам келеді, сахабасы. «Я Расулла, маған дұға етіңіз, мен сізді жақсы көрем» дейді ғой. Сонда Пайғамбар салам, «Сен мен жақсы көресің бе?» «Я, жақсы көрем» деген кезде. Онда кедейшілікке дайын бол дейді. Кедейшілік дегенде бұл жердегі шығатын мағына, Пайғамбар салам айтады, «Мен іштеңге ұстамаймын өзіммен бірге» дейді. Келеді, бер жібереді. Өзіне бірнәрсе түседі, бер жібереді да. Сондықтан сондайға дайын бол деген екен ғой, түсініңіз ба? Жалпы бұл ақша деген нәрсе, орнымен пайдалана білсең, сол Алланың разылығы үшін, Алланың жолында бір садақа,
зекетіңді бере білсең, біз сіз үшін қайырлы. Егер осы байлықты жалпы сараң болып, ешкімге бермей, өзің ұстап, қысып ұстап, анау аузың буып дейді ғой, аузың буып, менде жоқ деп отыра берсең, ертең өзіңе жау болатын нәрсе де қиметті. Соңғы бір суретім сізге көрсеткім келген. Мына бір азаматқа не айтқан болар едіңіз, не ақыл айтқан болар едіңіз? Қандай жігіт өз? Ердос, енді айтатын ақылы өте көп, кемшілігі де өте көп. Өйткені не үшін деген кезде, біз бұл дүниеде өзіміздің кемшілігімізді көре алмасақ, біз біреудің кемшілігін іздеп кететін адамбыз да. Біз сондай инсандармыз ғой жалпы. Сондықтан өзінің кемшілігі өзіне жетерлі, сол кемшілігімен алысып, нәпсімен алысып жүрген бір Құдайдың құлы. Өміріне береке берсін деймін Алла Тағала. Амин. Алла Тағала сол екі дүниеде бақытын нәсіп етсін бұл бауырымызға. Көп рахмет, Ереке. Осылай уақыт бөліп келгеніңізге алғыс айтамыз. Алла кәсібіңізге табыс берсін, өміріңізге береке тілейміз. Амин. Рахмет сізге. Сіздерге рахмет, Ереке. Алла разы болсын.